Ұлттық бірыңғай тестілеудің көрсеткіші бойынша Өскемен алдыңғы қатарда. Орташа балл 85,126. Бұл туралы бүгін ұстаздардың тамыз конференциясында айтылды. 65 оқушы алтын белгінің егер атанған. Айтулы шара аясында жаңа оқу жолында атқарылар шараларда пысықталды. Білекке емес, білімге сенетін заман. Бұл өскемендік ұстаздардың басты қағидасы. Жаңашылдыққа ерекше мән берген қалалық 72 ұстаз инновациялық технология бойынша білімдерін жетілдіруде. Бала оқытумен қатар өзінің кәсіби деңгейін арттыру бүгінгі күннің талабы. Ал төккен тер мен еткен еңбек қашанда бағаланады. 35 жыл бойы Қазақстанның болашағы болатын жас өспірімдер тәрбиелеуде еңбек еттім. Әлі де сол болашақ жас өспірімдер тәрбиелеу жолында еңбек ете беремін деп ойлаймын. Бүгінгі марапат мен үшін 35 жыл еңбегімнің жемісі деп ойлаймын. Өскеменде жаңа оқу жылына дайындық қарқынды. Қалалық бюджеттен 250 миллион теңге қаражат білім ошақтарын жөндеу жұмыстары мен жылу жүйесіне қалпына келтіруге бөлінген. Білім саласына жас мамандарды тарту мәселесі өзекті. Сондықтан қалалық білім басқармасы мен жоғарғы оқу орындары түлектерімен байланыс күшейтілуде. Ал ұстаздық жолын енді ғана бастаған мамандар үшін бала тәрбиесі басты орында. Мен біріншіден оқушыларға өзімнің жоғары оқу орнынан алған білімімді одан әрі жетілдіріп жеткізгім келеді. Баламен жұмыс істеуден асқан қуаныш жоқ. Біз оқушыға білім берсек, олар бізге төзімділік пен махаббат сыйлайды. Бүгінде Өскеменде мемлекеттік балапан бағдарламасы қарқынды жүзеге асуда. 3 пен 6 жас аралығындағы мектепке дейінгі балалардың 99% балабақшамен қамтылған. Қалада 44 мектепке дейінгі ұйымдар мен 35 шағын орталық балғындарды тәрбиелеп келеді. Зәуре Елдартқызы, Аслан Төлепов, Өскеменнен.